Ол пайғамбар путтардың бәрін қиратып шығады. Тек Нұх пайғамбардан кейін бірнеше пайғамбарлар өмірге келеді. Олардан кейін ұлы миссияны орындаған ол Ибраһим пайғамбар. Жалпы одан кейінгі пайғамбарлардың барлығы осы Ибраһим алейхиссаламнан тарайды. Сол үшін ол кісі пайғамбарлардың атасы деп те аталған. Ибраһим алейхиссалам бозбала кезінде пайғамбар атанады. Оның кезінде қауымы әр нәрсеге табына беретін болған. Сөйтіп оларды тура жолға шақыру үшін Ибраһим пайғамбар қызықты әдіс қолданады. Бұл жайлы Әнғам сүресінің 76 мен 78-ші аятының арасында айтылған. Ол бір жарқап тұрған жұлдызға қарайды да, "Осы менің құдайым" дейді. Бір кезде ана жұлдыз өшкен кезде, "Ой, маған бір өшіп, бір жанып, бірде бар, бірде жоқ құдай керек емес. Онда менің құдайым ай болады" дейді ғой. Сөйтіп ай батып күн шыққан кезде, "Ой, маған мынау батып кететін құдай керек емес. Онда міне мынау жарқап тұрған осы күн менің құдайым" дейді. Күн батқан кезде, "Маған мынау батып кететін бірде бар, бірде жоқ құдай керек емес" деп енді әр нәрсеге табынып жүрген қауымына тиеседі ғой. Сөйтіп Ибраһим пайғамбардың ең үлкен сынақтарының бірі өзінің әкесі болады. Ол кісі пұт дайындайтын адам болады. Пазаказу енді адамдарға пұттар дайындап беретін бір шебер болады ғой. Сөйтіп ол кісіні тура жолға шақырады. "Мен пайғамбармын, әке, тура жолға келіңіз" деп. Ол кісі бойсынбай қояды. Сөйтіп күндердің бір күнінде адамдар барлығы қаланың сыртына бір іс-шара мерекеге кетеді ғой. Ибраһим пайғамбар ауырып тұрмын деп қалып қояды. Бәрі кеткен соң Ибраһим пайғамбар пұттар жаққа барып қолымен тиісіп түртеді ғой, енді дың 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 дыбыстары шығады. Сөйтіп барлап жүріп олармен сөйлеседі. Сөйлескенде мазақтап, "Сөйлемейсіңдер ме? Айтсаңдаршы, неге үндемей тұрсыңдар" деген сияқты. Сөйтіп бір балтаны алады да бүкіл пұтты қиратып шығады ғой. Қиратады да бір үлкен пұтты ғана қалдырады. Орташа мен кішкентайлардың бәрін қиратып шығады. Сөйтіп балтаны алып үлкен пұтқа іледі да кетіп қалады. Жаңа қауым мерекеден келгеннен кейін қирап жатқан пұттарды көріп, "Кім мынаны істеген? Кім?" деп бір-бірімен сөйлесіп жатқан кезде біреу айтады, "Осы анау Ибраһим деген жігіт анау біздің құдайымызға нетіп жүрген, сөз тигізіп жүрген, солау деймін. Сөйтіп, "Шақырыңдар оны" деп Ибраһим алейхиссаламды алып келеді. Сөйтіп сұрақтың астына алады, "Сен қоласын сындырған" деп. Сөйтіп Ибраһим пайғамбар, "Менен көріп тұрған не? Сән үлкен пұтты әлініп тұр ғой, балта. Сол ғой бәрін қирап шыққан" дейді да. Сөйтіп, "Үлкен пұт несі? Ол ештеңе істей алмайды ғой, ол қозғала алмайды, неғыла алмайды ғой. Ол емес қой" бір-біріне қарап біртүрлі болып қалады да. Сонда Ибраһим пайғамбар, "Вот көрдіңдер ма, сендер өздеріңнің құдайым деп жүрген пұттарыңа сенбейсіңдер. Сонда ол құдайларының қолынан қайдағы жоқ пұттарды сындыру келмейді ма? Өздерің құтқара алмайтын пұттар сендерді қалай құтқарады" деп логикамен жауап береді. Өзін құдаймын деп жүрген Намрут патша мен Ибраһим пайғамбар дауласады. Өзін құдаймын дейді Намрут патша. Сол кезде Ибраһим пайғамбар, "Менің құдайым өлілерді тірілтеді, тірілерді өлтіреді" дейді. Сонда Намрут патша, "Мен де олай жасай аламын. Қазір анау өлім жазасына кесілген адамды босатыңдар" деп, "Міне өлейін деп тұрған адамды мен тірілттім" дейді. Сонда бір жазасыз адамды өлтіріп, "Міне тірі жүрген адамды өлтірдім, мен де құдаймын" дейді. Сонда Ибраһим пайғамбар, "Менің құдайым күнді шығыстан шығарады, сен күнді батыстан шығаршы ал" дейді. Сонда Намрут патшасы сасқалақтап қалады. Осындай бірнеше конфликттардан кейін Намрут патшасы, оның қауымы Ибраһим пайғамбарды өртейміз деп шешім қабылдайды. Сөйтіп катапультан дайындап, отындармен үлкен алып от жағып, катапультаға Ибраһим пайғамбарды байлап, оны отқа лақтырады. Ұшып бара жатқан кезде Ибраһим пайғамбарға Джибрил алейхиссалам келіп, "Саған көмек керек пе?" дейді. Сонда Ибраһим алейхиссалам, "Хасбуналлаху ва ниғмал уәкил" деп жауап береді. Яғни, "Маған Алла жеткілікті" дейді. Сол кезде Алла отқа салқын әрі залалсыз бол деп бұйырады. Неге залалсыз дейді? Себебі ыстық болып тұрған от салқынға айналған кезде салқындық та адамға зиян тигізуі мүмкін. Сондықтан залалсыз бол дейді. Сөйтіп Ибраһим пайғамбар отқа түседі. Сол кезде бір кесіртке кішкентай бұтақты ұстап отынды отқа лақтырады. Сонда оған, "Сенің бұтағың отты лаулатып жібермейді ғой, неге тастадың" дегенде, "Мен бір үлесімді қосқым келді" дейді. Сөйтіп бір қарлығаш бір жерлерде құмырсқа деп те келеді, бір тамшы суды отқа апарып тастайды. Сонда, "Сенің мына тамшың отты өшірмейді ғой, неге тастадың" дегенде, "Мен ниетімді білдіргім келді" дейді. Ертең менен Ибраһим пайғамбар өртеніп жатқанда не істедің деп сұрағанда, "Отты өшіргендердің қатарынан болайын" дейді ғой былайша айтқанда. Сөйтіп от көкке жетеді, өте қатты лаулайды, бірақ Ибраһим пайғамбарға ештеңе болмайды. Алланың бұйырғанындай от салқын әрі залалсыз болады. Бұдан біз не түсінеміз? Біз
Аллага дұрыс деңгейде тәуекел ете алсақ, бізді кез келген ситуациядан алып шығады. Және де жаңа Ибрахим пайғамбардың тілеген дұғасын жаттап алып, қиын ситуацияларда тілеп жүруіміз керек. Екіншіден, кесіртке мен қарлығаштың мысалын не түсінеміз? Бір адам үлкен жаманшылыққа өзінің кішкентай үлесін қосатын болса, сол жамандықты түгелдей жасағандай күнәсін алады. Ал бір адам бір үлкен жақсылыққа кішкентай ғана бір үлесін қосатын болса, сол жақсылықтың барлығын жасағандай сауап алады. Мысалы бір 70 миллиондық бір баланың бір еміне бір збор жүріп жатыр. Біреу қолынан келгенше 100 теңгесін жіберсе, сол 70 миллиондық жақсылықты өзі жасағандай сауап алады. Себебі амалдар ниетке байланысты. Сондықтан да менің кішкентай әрекетім не шешеді демеу керек. Мүмкін именно сенің кішкентай әрекетің арқылы Алла үлкен жақсылықты нәсіп етуі мүмкін. Сондықтан да Ибрахим пайғамбардың осы оқиғасын таратып жүріңіздер. Мүмкін сіздердің репост сияқты кішкентай әрекеттеріңіз көптеген адамның тура жолға келуіне септігін тигізуі мүмкін. Рахмет.